Сәлем достар, бұл Күлтөбе подкаст. Күлтөбе подкастының бірнеше санын біз ұлттық бірегейлік мәселелері, ұлттық кімдік, Қазақстандағы ұлттың қалыптасуы мәселелеріне арнаймыз. Бүгін осы тақырыптағы эпизодтардың үшіншісі. Осыған дейінгі эпизодтарымызда біз жаңа қазақ деген кім, қазіргі уақытта жастардың арасындағы қазақтық қалай анықталады және Қазақстанда тұратын басқа этникалық топтардың кімдігі қазіргі кездегі осы туралы сөйлескен болатынбыз. Бүгінгі біздің үшінші эпизодымыз ол Қазақстанға шетелдерден көшіп келген этникалық қазақтардың осы идентификация мәселелері, кімдігі туралы болады. Және бүгінгі біздің спикеріміз осы тақырыпқа Іңкәр Бақтнұр. Іңкәр өзі Қазақстанға көшіп келгеніңізге 10 жыл болды Қытайдан. Және қазіргі уақытта сіз із деген проектіні жүргізесіз. Бұл із жобасы Қазақстанға көшіп келген этникалық қазақтарға жалпы көмек ретінде ашылған платформа екен. Маған өзіме қатты ұнады, осы платформаны ашылған уақыттан бастап қарап жүремін сіздерді Инстаграмда. Және бүгінгі тақырыпқа мен енді сіздер қаншама адаммен сөйлесіп, жастардың ойларын біліп жүрсіздер, қиындықтарымен сіздермен бөліседі. Осы тақырыпқа сізді шақырғым келді және осы шақыруды қабыл алып келіскеніңізге сізге рахмет айтамын. Рахмет сіздерге де шақырып жатқандарыңызға. Іңкәр, мен сізді осы подкастқа шақыруымның себебі, жалпы осы тақырыпты қозғауымның себебі, бізде жалпы этникалық кімдік түсіну, ол бір елде тұрған кезінде бір бөлек, жалпы миграция процесінен өткен бір елден екінші жерге көшкен кезінде өзіңнің кім екенің және басқалар сені кім деп танитыны, ол уже басқа мәселеге айналады. Сондықтан да мен бүгін сізді осы жаңағыдай қазақ болу деген кім, басқа елде тұрғанда қандай болды және Қазақстанға көшкен кезінде қандай болды, қабылдану мәселелері қандай болды жастардың арасында, осы тақырыпта сөйлесу үшін шақырдым. Және бізде қазір мен этникалық қазақтар басқа елдерден көшіп келген деген сөзді қолданып отырмын, бірақ та бізде осы уақытқа дейін оралман деген термин қолданылды, осы жақында қандастар деп ауыстырды, өзгертілді. Жалпы терминологиядан бастасақ, қандас деген ол кім? Оны қалай анықтаймыз? Қандас деген ол кім? Бұл сұрақ бойынша енді әркімнің түсінігі әртүрлі болып келеді. Біріншіден енді жалпы қоғамның түсінігі, шетелден көшіп келген қазақ болса, ол қандаста. Қанша жыл болсын көшіп келгеніне, қалай болсын, әйтеуір көшіп келсе, ол қандаста. Енді көбінесе қандас деген сөзді де қолданбайды, бірақ та оралман деп айтып кетті. Әлі күнге дейін сондай адамдардың ойында солай қалыптасқан. Бірақ та енді көші-қон туралы заңына келсек, қандастарға нақты бір ұғым ретінде былайша айтқанда анықтама берген. Ол жердегі анықтама бойынша мысалы шетелде, Қазақстанда туылмаған, бірақ та Қазақстанға көшіп келген және заңнаманың кейбір ережелеріне сай мәртебесін алған ұлты этникалық қазақтар болса, ұлты қазақ азаматтар болса, онда ол қандас болып келеді. Сонда бұл жерде енді бірнеше сұрақтар туындайды. Заңнама бойынша айтсақ, яғни қандас дегеніміз бірінші ол шетелден көшіп келу керек, ол енді әркімнің түсінігі бойынша. Бірақ та екінші нәрсе, бұл қанша уақыт болу керек, яғни ол кісі егер азаматтығын ауыстырып қазақстандық азаматтығын алса, ол әлі қандас ретінде санала ма деген сияқты сұрақтар туындайды. Мүмкін ол адамдардың түсінігімен бірдей болмайтын шығар заңнама бойынша. Бұл жерде енді қандас ол бір адамның бір статусы ма, әлде өмірлік онымен жүретін, былайша айтқанда бір атауы ма, әлде ол бір кезең ба деген сұрақтар бар. Оған әлі жауап әртүрлі болып тұр. Меніңше де қандас дегенді бір түсіндіру жолы ол заңдық тұрғыда. Сен қандас деген статусты алсаң, ол статус саған жаңа азаматтық алуды тездетеді және кейбір заңнамалық саған жеңілдіктерді береді. Бірақ одан кейін сен не істейсің ол жаңағы атаумен? Өмір бойы өзіңмен алып жүресің, қандас екен, оралман екен деген сияқты. Ол даже мүмкін балаларың туылғаннан кейін да
балаларға да олар оралмандар деп айтып кетуі мүмкін, себебі ол даже Қазақстанда туылса да ата-анасы сондай статуста болғандықтан солай айтып кетуі де мүмкін. Иә, бір қызығы, шын мәнінде ол басқа елден оралмаса да, Қазақстанда туылса да, бірақ та жаңа оралған көшіп келген отбасыда туылған балада осы атауды алып жүреді. Басқалардың тарапынан оралманның баласы сол отбасыдан шыққан деген сияқты. Бізде бұл сөз бір шынымен де бір әлеуметтік топқа айналып кеткен сияқты да. Енді қандас деп, оралман деп уже 1 миллионнан астам қандастар көшіп келді Қазақстанға деген статистикалар осы жақында шығып жатыр. Сонда олар енді бір әлеуметтік топ ретінде қарастырылып та жатыр. Адамдар солай да ойлайды, хотя олардың ұлты қазақ деген сияқты. Мен бір мақаланы оқығанмын, осы Қазақстанда тұратын этникалық топтардың бір-бірімен өмір сүруі мақала емес, ол бір жинақ. Сол жерде әртүрлі этникалық топтарды қосқан мәселелерін, олардың интеграция мәселелерін және арасында оралмандар деген нені жасапты да, бөлімді жасапты. Оны жасауының себебі жаңа көшіп келген этникалық қазақтардың да кездесетін мәселелері осы жерде тұратын басқа этникалық топтардың мәселелері сияқты жаңағы identity мәселелері ғой. Қазақстандық ретінде қабылдануы қиындау болып жатады. Жаңағы осы жердің нағыз тұрғындары ретінде қабылдануы қиын болып жатады. Сол қатарға қосылыпты. Бұл дегеніміз бізде жаңағы оралман немесе қандас деген кімдікпен мәселе бар екенін көрсетті. Оған толықтай келісемін. Және бұл әлеуметтік топ сол көші-қон заңы қабылданғаннан кейін осы 30 жылда қалыптасты. Одан бұрын бұл топ болған жоқ. Осыдан кейін қанша уақытқа дейін созылады осы топтың бір топ ретінде қалуы, ол да бір сұрақ болып қалады қазірше. Сондай. Негізі енді бұл топты осы бір категорияны, әлеуметтік категорияны пайда еткен жаңағы қазақтарды сырттан шақыру заңы ғой. Бұл заңды түрде бекітілген жаңағыдай статус болды. Жалпы репатриация дейді, саясатының мақсаты, оны ағылшынша return migration деп те айтады, қайтадан көшіп келу миграциясы деп. Мақсаты және бұл заңда осылай айтылды. Кезінде Қазақстаннан сыртқа көшіп кеткен қазақтарды өзінің тарихи отанына жаңағыдай қайтып келуге біз Қазақстан көмек беруіміз керек. Себебі Қазақстан ол қазақтардың елі деген жаңағы ой болды. Және қайтадан көшіп келу деген термин қолданылды да, оралман деген. Бірақ мен ойланамын, кезінде ата-бабалар көшіп өткен шығар, бірақ олардың балаларына қатысты біз оралу дегенді, жаңа балалары, одан кейінгі немерелері, шөберелері басқа елде туылған, оларға қатысты біз оралу деген терминді қаншалықты қолдана аламыз. Себебі оралу үшін сен бір жерге кетуің керексің, жеке адам ретінде. Бірақ сен ешқашан бір жерге көшкенде жоқсың, сен сол жерде туып өстің, бірақ та көшіп келдің. Жалпы осы қайтадан көшіп келу, оралу деген терминологияның өзі қаншалықты барлық адамға қолдана аламыз дегенді ойланамын да. Сосын бізде тарихы әртүрлі ғой. Кейбір адамдар кезінде елден көшіп кетті, бірақ та шекаралас тұратын елді мекендер тұратын, мысалы Ресей, әсіресе Өзбекстанда тұратын қазақтарға қатысты. Олар Қазақстанның ішінен шетке көшкен жоқ, ал шекара бекітілген кезінде шекарадан тыс жерде қалды. Қайтадан елге оралды деп ол кісілерге қатысты айту қаншалықты дұрыс? Осы терминологияны негізі көбіне ғалымдар сұраққа алады да. Көбінесе даже ағылшын тіліндегі литературалар, әдебиеттерге қарасаңыздар, қазір көп адамдар ethnic return migration деп айтпайды. Тек қана этникалыққа ethnic migration policy деп айтады. Себебі оралу деген, return деген сөз бұл жерде барлық кейсқа келмейтінін білді. Енді сіз жаңа айтып жатырсыздар, бізде де шамалы зерттеу жүргіздік. Ол жерде енді мысалы
диаспора және иридента деген екі термин бар. Соны қарастыруымыз керек. Жаңа біреуі бұрын көшіп кеткендер, бұрын енді иридента болса, олар бұрыннан сол жерде өмір сүріп жатқан халықтар, бірақ та саяси себептерінен ол жерлерді басқалар алып кетті, немесе басқалардың былайша айтқанда басқарып жатыр деген сияқты сондайды айтылады да. Сонда бұл жерде енді не үшін осындай ой қалыптасты дегенге келсек, мысалы бізде сұрап жатамыз, даже көшеден бір кісілерден сұрасаңызда да, ой, оралман деген ол қашып кеткендер ғой, олар қашқындар деген сияқты, ол енді ешкім де оны естігісі келмейді, өзінің ата бабасын айтып жатса да. Сонда сол айту қаншалықты дұрыс деген сұрақ туындайды. Бірақ та сосын көп адамдармен жалғасты әңгіме айтқан кезде бұл нәрсенің көбісі олардың тарих оқулығында айтылады екен. Яғни мектеп кезінде оқығанда осындай қиын кездерде қазақтар кеткен, елін тастап та, көршілес мемлекеттерге кеткен. Сосын адамдарда сондай ой қалыптасты. Яғни шетелде жүрген қазақтар, олар Қазақстаннан қашып кеткендер деген ой қалыптасты. Бірақ та егер мүмкін тарих оқулығын шамалы басқашалау айтса ол жерде, мысалы тек осы бір ғана фактор емес, шетелдегі қазақтардың әлі де көп түрлі факторлармен сол жақта жүргені айтылса, мүмкін бұл мәселеде шешілетін шығар деп ойлаймын. Адамдардың арасында мысалы түсініспеушілікті де шамалы, былайша айтқанда, оны азайтуға үлесін қосатын шығар деген ойдамын. Бірақ та енді тағы бір нәрсені айтсам, біз жаңада айтып жатырмыз, термин өзгертілді. Оралманнан қандас ретінде қандасқа ауысты. Қателеспесем 2021 өткен жылы ауыстырылды. Сол кезде мүмкін себебі осыған дейін оралман деген атауды ұнатпайтын адамдар көп болды. Және ол сөзге байланысты өте көп стигма болды. Сондай нәрселерді ойластырып, қандас деген былайша айтқанда атауға ауыстырды. Бір жағынан кейбір адамдар ойлайды, не үшін ең басында осындай бір статус беру керек болды деген сияқты сұрақ болғанмен де бұл өзгеріс мүмкін жақсы бір нәрселер алып келетін шығар. Себебі ол енді оралған адамдар деген сөз емес, ол енді қанды бауырлар деген сөзге ауысқан шығар. Осындай былайша айтқанда өзгерістер болып жатыр. Сол себептен адамдар да жайлап түсінетін шығар, барлығы оралған жоқ. Кейбір адамдар тек қана қазақтың жері, қазақтың елі деп келіп жатқан адамдар бар шығар деген осындай түсінікке келетін шығар деген ойдамын. Жаңағы тарих оқулықтары туралы айтуыңызбен келісемін. Шын мәнінде де ең үлкен қателік ол обобщение деп айтады ғой, generalizing, жалпыландыру, бүкіл сыртта тұратын қазақтардың тарихын ұқсастандыру. Әркімде әртүрлі болды. Шын мәнінде іргелес тұратын елдерде тұратын, мысалы шекарамыз бар ғой бізде, Қытаймен де шекара бар, Ресеймен де, Өзбекстанмен де тұратын халықтың ол жақта қазір тұрып қалуы, басқа елде диаспора болып қалуына қандай тарихи себептер болды? Оны жеке-жеке түсіндіру керек сияқты. Себебі мемлекеттер әр уақытта өзгеріп отырады, мемлекеттердің шекаралары өзгеріп отырады. Ал мемлекеттің шекарасы өзгерген сайын бір топ бір жерде minority дейді, бір азшылық болып қалуы мүмкін. Бір мемлекет ұлттық мемлекет ретінде дамыған кезінде ол жаңағы титулды ұлт деген бізде түсінік пайда болады. Сосын оған тура жаңағы жергілікті бұрыннан тұрып келе жатқан, бірақ титулды ұлт болмай қалып азшылық болып қалып жатады да, шекара пайда болған соң. Осыларды дұрыс айтасыз, әрқайсысын жеке қарастыру керек. Сосын жаңағы көшіп кетті, қашып кетті дегенге де бір жақты баға беруге болмайды. Себебі білеміз, 20-30 жылдарда Қазақстанда жаңағыдай Лениннің саясатының басты идеясы ол жаңағы қолында малы бар адам, бай адам, ол қауіпті адам, ол жаңағы ол капиталист деген ұғымды идеяны алға тартты. Сондықтан да ал негізгі күнкөрісі малмен, жаңа мал асырау арқылы өмір сүріп отқан қазақтар үшін ол малынан айырылу, ол жоқ болу, сен жойыласың. Сондықтан да ол жаңағыдай жерді ауыстыру қажет болды да, ол реакция. Ол
әр халыққа әр кезеңде болатын жағдай. Мысалы 20-шы жылдары егер Қазақстаннан басқа елдерге көшкен қазақтар болса, 50-ші жылдары Қытайдағы қазақтар да қаншама елді былайша айтқанда бір ауыл болып көшіп, ең соңында Түркияға дейін жеткен кейстер болды. Оны енді барлығын енді қашқын деп айту қаншалықты дұрыс. Иә. Негізі бұл жаңағы біздің қазір айтып отырғанымыз репатриация немесе Қазақстанға көшіп келу этникалық қазақтарының. Ол бір миграцияның бір түрі. Жалпы миграцияны зерттейтін ғалымдар жаңағы миграция кезінде адамның кімдігі қалай өзгереді деген сұраққа жауап берген кезінде, мысалы, егер қараңыз, біз Америкаға көшіп кетсек, ол да бір миграцияның түрі, иә? Мысалы, мен Америкаға көшсем, мен білемін, ол елге барған кезде мені басқаша қабылдайды. Мен ана жақта қазақпын деп жүргенмен, ана жақта мен жай бір азиат болып қалуым мүмкін. Бірақ та менің ол жерге барған кезде мені қазақ деп қабылдайды, мен өзім сияқты адамдардың арасына барып жатырмын деген менде ожидание дейді, ешнәрсе күтпеймін да. Ал репатриацияның әсіресе осы этникалық репатриацияның бір ерекшелігі, сен ол елге көшіп келе жатқан кезде мен осы елге басқа өзім сияқты көпшілік тұратын жерге көшіп келе жатырмын деген оймен келесің, және сен бір нәрсе күтесің, ол жерде менде басқа адамдар да мен сияқты болады екен ғой деп. Қиналмайтын шығармын деп. Олар мен сияқты тілде сөйлейді, мен ұстанатын сияқты дәстүрлерді ұстанады деген оймен көшіп келесің да. Осы біздегі жаңағы көші-қон этникалық қазақтардың көшіп келуіндегі бір нәрсе осы бір не болды, күту бір нәрсені. Қазақстанға көшіп келгенде мен өзім сияқты адамдар тұратын жерге көшіп келе жатырмын, отаныма көшіп келе жатырмын, оралып жатырмын деп. Келгеннен кейін сен қандай қазақ екеніңді сол кезде түсінесің. Қазақтар бірдей емес екен ғой, менің қазақтығым бұл жерде басқаша қабылданады екен ғой. Сондай кездер көп болуы мүмкін. Және біз енді оқырмандарымыздың ішінде қандастарда да өте көп. Солар айтқан әңгіменің бірі, ең көп айтылатын, яғни мен Қазақстанға келіп қазақша мен өмір сүрем десем, тіптен бір жаңа тіл үйренуге мәжбүр болдым, ол орыс тілі деген сияқты. Ол енді көп қандастардың арасында айтылатын бір үлкен мәселе. Ол да енді бір интеграцияға кедергі алып келетін бір мәселе, яғни орыс тілі, тілдік кедергі. Ол жерде бұл енді үлкен мәселелерінің бірі, және барлық адам біледі. Мысалы, қалыптасқан стереотиптердің бірі, яғни егер сіз орыс тілін білмесеңіз, немесе сіз ауылдан келген шығарсыз, немесе сіз оралман немесе қандас шығарсыз деген сияқты адамдардың арасында енді қалыптасты. Бұл жерде мен талқылағым келген нәрсе, ол көшіп келгеннен кейін сен басқа бір қалыпты, басқа жергілікті адамдар сияқты сезіну үшін қанша уақыт керек болады сонда? Иә, қанша уақыт керек болады, иә. Енді бұл жерде қашан жергіліктіге айналасың? Былай қарағанда азаматтықты аласың, сен Қазақстанның азаматы, сен тілді сөйлейсің, қазақ тілін. Осы жерде білім алып жатырсың, тұрып жатырсың, бірақ сен бәрібір сырттан көшіп келген адам ретінде саналасың да. Сонда мен ойлаймын ғой, енді қанша уақыт керек және не істеу керек? Иә, оған келісемін, себебі бірақ та бұл жерде бір нәрсе бар, әрбір адам, енді этникалық көші-қон болса да, бұл жерде ол халықаралық көші-қон. Ол жерде әрбір халықаралық көші-қонға байланысты болатын көптеген қиындықтар, ол ұлтың қазақ болғаннан кейін бұл жерде жоқ болады деген сөз емес. Және екіншіден, адамдар әртүрлі мақсатпен келеді. Олар келуіндегі себебі де әртүрлі болуы мүмкін. Ең бастысы мүмкін қазақ жерім, елім деп келетін адамдар бар. Бірақ та мүмкін саяси себептерден де келетін кісілер бар. Содан тыста да мүмкін тек қана келіп көрейін, қалай екен деп ойлайтын адамдар да бар. Сол себептен адамдардың келу мақсаты әртүрлі. Бұл жерде бірдей стандартпен, бір түрлі стандартпен олардың келгеннен кейінгі бейімделуін, немесе осыны өлшеуі бір стандартпен болу керек па деген нәрсе бар. Және барлық адам келген себебі ол
қазақстандық сияқты болам деген оймен келу керек па, әлде тек қана өзімнің былайша айтқанда өзім бір жаңа нәрсе алып келіп Қазақстанда тіптен былайша айтқанда diversification дейміз ғой, әртүрлі ойлармен келіп Қазақстанның дамуына үлес қосқым келе ма деген сияқты ойлармен келуі де мүмкін. Бұл жерде ол мүмкін бұрынғы көшіп келген елінің өзінің мәдениетін алып келеді, жаңалықтарын алып келеді. Ал енді 100% қазақстандық болам деу керек па? Адамдар бір-бірін қандастарды көрген кезде, яғни ол егер мүмкін орысшаны өте жақсы сөйлесе, мүмкін ол сол кезде бір жетістікке жеткен қандас ретінде саналу керек па деген бір ғана стандарт болмау керек деп ойлаймын. Және осы стандарт болмаса да болмаған күнде қандастар мүмкін азырақ қиналады, өзінің бір артықшылықтарын көрсете алатын шығар деген сияқты сондай ойдамын. Бірақ та әлде ол кезеңге әлі жете қойған жоқпыз қазірше. Бұл жерде осы арада бір ғылыми зерттеу, яғни қандастардың identity жайында бір ғылыми зерттеу жүргізілген. Ол жерде ең соңғы түйіндісі қандастарда гибридтік identity болады екен. Яғни олар бұрынғы елінің кімдігін сақтап қалуы мүмкін, ерекшеліктерін, және жаңа ортаға да шамалы бейімделіп, оның да кейбір ерекшеліктерін қабылдауы мүмкін. Сонда бұл жерде тек бір түрлі емес, екі түрлі болуы мүмкін, өзіне деген берген бағасы. Бұл енді солай да болу керек шығар деп ойлаймын, себебі екі орта мүлдем ұқсамауы мүмкін. Сол себептен және екі кезең, сонда адамдарда екі түрлі кімдік болуы да мүмкін. Екі түрлі кімдіктің болуы, яғни сен екі түрлі мәдениетті де бір өзіңде ұштастыра алуың да негізі дұрыс қабылданса, сосын жаңағы ойыңыз жергіліктілер сияқты болып кету мақсат емес. Неге біз әртүрлі қазақ болып қала алмаймыз деген ойыңызбен шынымен де келісемін. Бірақ не сияқты? Бұл жерде жергілікті қазақ сияқты болу мақсат емес, бірақ та сол жергілікті қазақ сияқты болу бір жеңілдетіп жіберетін сияқты да өмір сүруін. Ал сен кішкене ерекше болсаң, басқаша сөйлесең, ол сенің қабылдануыңды да қиындатып жіберетін сияқты да. Енді өкінішке орай бізде жаңағыдай стигмаға айналып кетіп отыр. Жаңағыдай тілді білмеуің, ауылдан келген болуың, басқа жақтан көшіп келген қазақ болуың. Осы стигмаларды енді болдырмас үшін мен өзім ойлаймын да, біз не істеуіміз керек қоғам ретінде? Біз әртүрлілікті қабылдай білуіміз керек. Жаңағы қазақтар әртүрлі болуы ол да бір норма сияқты қабылдай білуіміз керек. Бірақ мүмкін бізге тағы да бір идеялар қажет шығар деп ойлаймын да. Идеялар көп, негізінен осындай қалай өзгертуге болады деген сияқты. Енді оның біріншісі ғылыми зерттеулер жүргізілу керек деген ойдамын. Осы өткен 10 жыл немесе 20 жыл қандастар жайлы, ол кезде енді оралман деп кетті. Соған жайлы зерттеуді қарасаңыз, көбінесе жалпылама зерттеулер, көші-қон заңын былайша айтқанда қарастырады, олардың кемшіліктері мен артықшылықтарын қарайды, немесе екіншісі тілдік жағынан да қандастардың тіл жағынан бейімделуі қалай болады. Үшіншісі енді қоғамға деген бейімделуін көбінесе осы үш тақырыпта қарастырады. Мүмкін әртүрлі кейстарды қарастырады, әртүрлі елден келген қазақтарды қарастыру мүмкін, бірақ та көбінесе фокус осы үш мәселеге. Бірақ та осы үш мәселеден тыста да өте көп тақырыптар болу керек деп ойлаймын. Мысалы, жаңадан осы жобамыз бастағалы бері бізге бірнеше ғылыми зерттеуші хабарласқан кезде жаңа да тақырыптар бар да. Мысалы, осы identity жайлы жазғысы келетіндер бар, яғни өзінің туған жері мен отаны деген сияқты сондай нәрсені зерттегісі келеді қандастар үшін. Мүмкін кейбір кісілер гендерлік тұрғыдан қарастырып жатыр қандастардың былайша айтқанда көші-қон кезіндегі
бейімделуі қалай болады екен, ол гендерлік факторларға ұшырай ма деген сияқты. Бұл жерде енді интерсекционалдылықты қарастыруымыз керек, себебі ол қандас былайша айтқанда бір термин бердік, бірақ та олар келген еліне байланысты, келген жасына байланысты, көшіп қонған елді мекеніне байланысты, отбасылық жағдайына байланысты, немесе қаржылық жағдайына байланысты ол бейімделуі әртүрлі болуы мүмкін. Ол жерде былайша айтқанда барлығын бір топ ретінде қарастыру өте былайша айтқанда өте жалпылама болып кеткен сияқты. Сол себептен біріншіден ғылыми зерттеулер көбірек болу керек бұл тақырыпта. Екіншіден осыған дейін де көптеген былайша айтқанда организациялар болды, көптеген жобалар болған шығар қандастарға бағытталған бейімделуіне. Сонда ол қай тұрғыдан қарастырып жатыр деген нәрсе бар. Ол қандастардың тұрғысынан не керек екенін қарастырып жатыр ма, әлде Қазақстан мемлекет ретінде не керек екенін қарастырып солай жобаларды жүргізіп жатыр ма деген бір сұрақ бар. Осындай өткен былайша айтқанда жобаларға қарап баға беріп, енді жаңаша қалай форматта, әсіресе осы цифрландыру жақсы жүріп жатқан кезде қалай осы процесті мүмкін көбірек жеңілдете аламыз деген бар. Оның ішінде әрине ағылшын тілінде айтқанда grassroots movements болу керек, яғни қарапайым халық өздері егер идеясы болса, мүмкін жүзеге асыруға болады. Мысалы бізде де ізді солай бастадық. Сол сияқты мүмкін тағы да басқа идея бар шығар қандастар жайлы. Соларды жүргізу керек, иә. Және ең соңғысы, менің ойымша, тоже ең маңыздысы, яғни шешім қабылдайтын адамдардың ішінде қандас болу керек сияқты, яғни шетелден көшіп келген адам болу керек, осы мәселелерді өз басынан өткізген, немесе оны өте жақсы түсінетін адам, яғни жоғарыда осы топ үшін сөйлей алатын адам керек болып тұр. Сонда тек қана төменгіден жоғарыға емес, жоғарыдан төменгіде керек болады жалпы осы процесс. Яғни жоғарыда шешім қабылдайтын жерде де осы төмендегі жаңағы қарапайым халық дейміз, адам мәселесі бар адамдардың сөзін сөйлейтін. Иә, енді 30 жыл болды, көшіп келген адамдар да көп, ішінен шығатын шығар деген ойдамын. Иә, бірақ екінші жағынан мендегі қазіргі өзімде келіп жатқан ойда тағы да бір жеке топ сияқты болып қала беретін сияқты, жеке жаңа қандастарының атынан бір кісі шығып сөйлеп жаңа сөзін қозғайтын болса, тағы да жаңағы топты ол басқалардан ерекше адам деген сияқты бөліп тастайтын сияқты болмай ма сізге? Бұл заң қабылдаған кезде осы топ адамдарға бір атау берген соң, ол солай болып та қалатын шығар деген ойдамын. Тек қана осы жерде қоғамның инклюзивті болуын талап етеді бұл жерде, яғни түрің қандай болсын, келген елің қандай болсын, сөйлеген тілің қандай болсын, бір-біріңді қаншалықты қабылдай аласың деген сұраққа келіп тұрмыз ғой. Яғни ол қандас болса да оны өзің сияқты адам ретінде былайша айтқанда қарым-қатынас жасау, ол қоғам жалпы инклюзивті болған кезде әрбір адам соны істей алады деген ойдамын. Яғни достарыңызбен егер бір топ болып сөйлесіп әңгімелесіп жатқан кездің өзінде, егер бұл жерде бір қандас болсын, немесе Қазақстандағы қазақ емес басқа ұлт өкілдері болсын, оларға мүмкіндік беріп өздерінің әңгімесін айтуға мүмкіндік берсеңіз, бұл инклюзивті қоғамның қалыптасуына керек нәрселер да. Енді білмеймін, енді әркімнің қандас бір топ болу керек па, әлде қоғамның бір бөлігі болып айрықша болмауы керек па дегенге әркімнің түсінігі әртүрлі. Бірақ та қазіргі әлеуметтік шындық сондай, бір топ болып қалыптасты, адамдар солай қабылдайды. Енді осы бағытта қалай жұмыс істеу керек деген нәрселер бар да. Сізге бір мысалды айтып бергім келіп отыр. Мен осы жақында Ташкентке барып келдім. Сол Ташкентте такси ұстадым. Сол такси жүргізушісі қазақ екен. Сол Ташкентте тұратын.
әңгімелесіп келе жатып, енді ол менің қазақша сөйлегенімді көріп, мен де қазақпын деп айтып отыр, телефонмен сөйлескенімді көріп. Одан кейін енді әңгімелестікте мен одан сұраймын, Қазақстанға көшіп келу ойларыңыз бар ма? Жалпы енді осы жерде тұрады екенсіздер қаншама жылдан бері, жалпы көшіп келесіз ба, Қазақстанда болдыңыз ба деген сұрақ қойдым. Сол кезде жаңағы кісі маған айтты, мен Шымкентте тұрып келдім деді. Шымкентте біраз уақыт болдым, бірақ та мені сіздер деп сөйледі маған. Сіздерде адамдар кішкене грубый деген сөзді қолданды өз. Грубый екен дейді. Дөрекі. Мен Шымкентке жұмыс жасауға барған кезімде мені барлығы өзбек деп айтты. Мен қазақша сөйлеп жүрмін дейді. Бірақ та менің қазақша сөйлегенімді де, тіліме де жаңағы тиісіп, сен қазақ емессің деп күдіктене берді менің қазақтығыма. Сосын көп тұра алмадым ол жақта, қайттан көшіп келдім. Ташкентте тұрып жүрмін қазір. Осы жер мен туған жерім дейді. Ата-анам, бір ауыл қазақтар тұрамыз. Осы жерде мен өзімді ыңғайлырақ сезінеді екенмін деген сөзді айтты. Сосын мен ойланып қалдым. Шын мәнінде де солай. Өзбекстаннан көшіп келсең, тіліңде кішкене бір ерекшеліктер болса, сен өзбексің ғой. Немесе Қытайдан көшіп келсең, сен Қытайсың, Монғолиядан көшіп келсең, сен моңғолсың деген сияқты стереотиптер дейміз ба, бар бізде. Сонда сен ана жақта қазақ болып жүресің да, басқа жерде, елде жүрген кезде. Қазақстанға көшіп келген кезде сен қазақ емес сияқтысың. Сол көшіп келген жеріңнің адамы сияқтысында жаңа айтып қалдыңыз ғой, әртүрлі гибридті мәдениетті айдентитиді адам бойында сақтап жүруі мүмкін, бірақ сен Қазақстанға келгенде басқаша қабылданады екенсің. Сонда осындай қиындықтар жалпы сіздердің қазір жобаларыңызда көп айтылады ма жастардың арасында? Тіпті олар Қазақстанда туып өссе де осындай жаңа сен қазақ емессің деген сияқты мәселелер бола ма? Сонда қазақ болу деген ол қандай болу керек? Қазақ болу деген қандай болу керек деген сұрақты енді өз жеке басыма келген кезде менде де Қазақстанға келгеннен кейін осы ойлар көбірек туындаған сияқты. Себебі Қытайда жүрген кезімде ол оңай еді мен үшін бұл сұраққа жауап беру. Яғни қаным таза, мен руымды білем, мүмкін болашақта мен бір қазақ жігіт табамын деген сияқты. Сондай бір осы Қытайда болса да шамалы кішкентай қазақ өзінің қауымдастығында қалыптасқан бір қазақтықты сақтай алатынды сенімді болғандықтан мен өзімді толықтай қазақ сезіндім. Әсіресе қасымдағы басқа ұлттарға қарағанда, мысалы хан ұлтына немесе ұйғырларға қарағанда мен қазақтардың өз ерекшелігін айта аламын. Сол кезде өзімді толыққанды қазақ ретінде санадым, сездім. Бірақ та Қазақстанға келгенде ол шамалы мен үшін де қиын болды. Себебі мүмкін менің тілім ондай қатты жетік, қазақ тілінде ондай қатты жақсы сөйлей алмаймын. Сол кезде енді өзіңді ыңғайсыз сезінетін кездерім болды. Мүмкін мен ондай қатты қазақы емес шығармын деген сияқты сұрақтар қоямыз да. Және жайлап басқа қандастармен әңгімелескен кезде де бұл тек мен өзім ғана басымнан өткен жағдай емес, көп адамдарда болатын сияқты. Біздің жобаға да сондай бір әңгімелер келген, яғни мен келгеннен кейін өзімді ыңғайсыз сезінем. Бұрын Қытайда жүргенде де мен өзімді былайша айтқанда аутсайдер ретінде сезінем, себебі менің ұлтым басқа болғаннан кейін. Ал Қазақстанға келіп мен әлі де сондай сезініп жатырмын. Себебі адамдардың яғни Қытайдан келген немесе Монғолиядан келген қандастарға болған стереотиптеріне байланысты мен әлі де өзімді осы қоғамның бір бөлігі ретінде сезінбеймін деген сияқты да. Сонда бұл жерде өте көп айырмашылықтар бар. Осыған дейінгі подкасттарда айтып жатырсыздар, қазақ болудың өлшемі ол әлі күнге дейін жоқ. Кейбір адамдар былай ойлайды, кейбір адамдар алай ойлайды да. Ол да екі елдегі, басқа елдердегі қазақтар үшін де мүмкін басқа шығар. Мысалы, бұрын көшпей тұрып мен ойлайтынмын, бір адамның руын сұрасаң, ол егер дұрыстап жауап бере алса, онда ол өзінің қазақ екенін біледі деген сияқты, иә. Ал енді Қазақстанға келгенде руын сұраса, мүмкін адамдар ойлайды, бөлініп жатсың ба деген сияқты, руға деген сияқты. Сондай адамдардың ойында әртүрлі нәрсе бар.
Сондықтан бұл жерде нағыз қазақ кім деген сұрақтарға жауап беру өте қиын. Оның себебі Қазақстан тәуелсіздік алғанына 30 жыл болды. Осыдан бұрынғы енді жағдайларда мүмкін қазақ деген кім деген сұрақ ондай қатты адамдар сұрамайтын шығар, бірақ өткір болмаған. Бірақ та қазір өткір болып тұр, адамдар сұрағысы келеді. Бірақ та енді 30 жылдың ішінде Қазақстанның ішінде қаншама қазақтар әртүрлі. Ол мысалы егер шетелдегі қазақтар, олар бір жерде шоғырланған, бір түрлі өмір салтымен сүреді. Солар үшін қазақ қандай болу, ол сол бір стандартпен өлшеуге болатын шығар мысалы. Бірақ та Қазақстанда ол әртүрлі. Әлі күнге дейін мысалы өзім университетте оқып жатқан кезде мектептердің әртүрлілігінен адамдардың характерлері әртүрлі болатынын сезетінмін да Қазақстанда. Сонда бір стандартпен қалайша сұрай аласың қазақ деген кім деген сияқты. Себебі сен оларға бір түрлі жағдай беріп жатқан жоқсың. Қазақстанда әлі барлық адам бірдей жағдайда өмір сүріп жатқан жоқ. Және ол әлі өте жас, 30 жыл, әлі де бұрынғы әсері бар болатын шығар. Сонда әркім өзінің түсінігі бойынша қазақ болып жүрген шығар деген ойдамын. Және жайлап мүмкін бір келісімге келетін шығармыз. Бірақ та бұған енді қазір нағыз қазақ деген кім, егер сен оны істемесең, сен уже қазақ емессің деген былайша айтқанда бір түйіндіге келсең, ол болмайтын шығар деп ойлаймын. Сол үшін меніңше қазір осындай талқылаулар болу керек сияқты. Себебі Қазақстан тәуелсіздік алғанына 30 жыл болды. Сосын бізде енді советтік өткеніміз бар. Кез келген бір колониалды өзінің өткені болған ел, ол біткеннен кейін, тәуелсіздігін алғаннан кейін іздейді екен да. Біз қай жерден бастаймыз қазақтығымызды? Мысалы қазір бізде әлі бірнеше ойлар бір-бірімен қақтығысып жатқан сияқты да. Қазақ болу туралы жаңағы қазір исламға байланыстырып қазақтықты біз енді дініміз кеңес үкіметі кезінде қол жеткізе алмадық та, бізде енді міне қазір мүмкіндік туып тұр деп сол идеяны алға тартатындар бар да. Екінші жағынан бізде оған дейін бізде жаңағы тәңіршілдік болды ғой деген ол идеяға тартып жатқандар бар. Ал одан да бөлек қандай бір түрлі немесе қазіргі кездегі жаңағы батыстық үлгідегі енді қазір біз жаңа әлемде тұрып жатырмыз, және қазақтар білмеймін қазіргі әлемде не маңызды болып тұр, не дұрыс болып тұр, соған сәйкес өзінің жаңа мәдениетін қалыптастыру керек деген әртүрлі ойлардың қақтығысы бар сияқты көрінеді. Яғни біз әлі өзіміздің ұлттық кімдігімізді әліге дейін іздеп жатырмыз. Іздеп жатырмыз, және менің ойымша шетелден көшіп келген этникалық қазақтарда да тіптен көп жаңа нәрселер алып келіп жатқан сияқты. Бұл да бұл қазақтың кім екеніне де әсер етіп жатыр деп ойлаймын. Сіз қазір айтып жатырсыз, басқа елдерден көшіп келген қазақтарда өзінің бір әртүрлі қазақтық туралы идеялармен келеді, сонымен бізде бір қазір әртүрлілік қалыптасып жатқан сияқты. Енді мен мына сұрақ, өткенде мен Ташкентте конференцияда болған кезде бір презентация болды. Ол жерде осы Қазақстанға көшіп келген этникалық қазақтардың жастарының арасындағы отан ұғымы туралы болды презентация. Жастардың арасында жаңағыдай туған жер, отан деген ол қай жер деген сұрақты сұраған ғой жаңа зерттеуші кісі. Сол кезде енді көбісі отаным дегенге нақты жауап бере алмапты. Себебі қаншама жыл бір жағынан басқа елде өмір сүрді, тұрды, сосын мына жаққа келді. Бұл жаққа келіп енді отаным деп айтайын десе, бұл елде де көп нәрсе оған таныс емес. Сонымен кейбір жауаптардың біразы жаңа отан енді ол ата-анам қайда, сол жерде деген жер болыпты. Бірақ ата-анасы екі жерде болған адамдар үшін отан қайда? Сонда ол отан, туған жер деген ұғым ол бір сенің этникалық кімдігіңе байланысты өлшене ма? Әлде ол ұғым
не? Жаңа айтқан осы зерттеу, егер қателеспесем, бір шетелдік зерттеуші зерттеп жатыр, қазақтар. Тюбинген университетінен зерттеуші. Осындай мысалы қазір қандас тақырыбында тек қана қазақстандықтар емес, қазақтар ғана емес, шетелдіктерде де қызығып жатыр. Себебі бұл кейс өте, былайша айтқанда, өзіндік ерекшелігі бар кейс болып тұр. Және ол кісінің зерттеу нәтижесіне енді әртүрлі болып жатыр ғой адамдардың ойында. Өкінішке орай қазірге дейін бұл сұраққа жауап бере алатындай бір ғылыми зерттеудің түйіндісі жоқ. Әсіресе осы Қазақстанға көшіп келген қандастардың арасында. Бірақ та бір ғылыми зерттеуді оқыған кезде ол, яғни Түркиядағы қазақтардың, яғни Европадағы қазақтардың отан ұғымына деген қалай көзқарастарын қарастырған екен. Сонда негізінен жаңа ең басында айтып кеттім, Түркияға 1950 жылдары Қытайдан көшіп барған қазақтар болды. Ол кезде кейбір әдебиеттердің арқасында адамдар өзінің тегін біліп жатты, өзінің қазақ екенін. Олар кейбіреулері Түркияда қалып, кейбіреулері ары қарай Европаға дейін көшіп кеткен қазақтар. Сонда өздерінің қазақ екенін біледі. Ол кезде олар үшін отан деген жер, ол яғни Қытайдың сол бір қазақтар тұратын жері болып қалғанда. Солай болып жүрді. Сол бір ұрпақ немесе екі ұрпақтан кейін 1991 жылы Қазақстан тәуелсіздігін алғаннан кейін, содан кейін туылған ұрпақтарда ойлары басқа болған сияқты. Мысалы, мүмкін менің ата-бабамның туылған жері ол Қытайдың қазақтар тұратын бөлігі болғанымен, мүмкін менің отаным ол Қазақстан деп ойлап жүрді. Себебі ол Қазақстан, ол қазақтардың елі, өзімнің ұлтымның елі деген сияқты. Сондай болғаннан кейін, Европада тұрса да адамдар сөйтіп ойлайды екен да. Бұл зерттеулер жүргізілген, яғни солай ойлап жатыр. Онда ең соңында адамдар айтқанда, менің тұрмыс, былайша айтқанда, қазір өмірім мүмкін Түркияда немесе Европада болып жатыр. Ата-бабамның туған жері ол Қытайдағы, яғни сол қазақтардың жері Шыңжаң өлкесінде, бірақ та менің отаным мүмкін Қазақстанда деп жауап берген. Ол өте қызық, себебі ол мысалы ата-бабасы болсын, өзі болсын Қазақстанмен ешқандай байланысы жоқ, бірақ та тек қана осы ұлттық оймен ол өзінің отанын Қазақстан деп қарастырады. Бірақ та ол да енді бір ерекше кейс деп ойлаймын. Әлі де, ол себебі әлі шетелде жатқан қазақтар келіп көрген жоқ, қалай екен деген сияқты оған идея әлі жоқ. Ал енді көшіп келген қазақтар үшін оған бір жауаппен осы сұраққа жауап бере алмайтын сияқты. Әркім әртүрлі, жаңа мен айтқан сияқты, ол осы көші-қон қалай болғанына байланысты, және оның артында әлде өте көп факторлар әсер етеді. Сондықтан бұл нәрсені әлі зерттеу керек шығар деп ойлаймын. Бұл жерде отанды этникалық тұрғыдан қарастыру жүріп жатыр ғой. Ол бізде қазір nation states дейді, ұлттық мемлекеттер пайда болғалы барлық әлемге тән бір ой. Жаңа Францияда француздар тұрады, жаңа Германияда немістер, неде Қазақстанда қазақтар тұрады деген сияқты. Және ешқашан болмаған жеріңді, ешқашан сен ол жерде тұрмағансың, өспегенсің, бірақ оны отан ретінде санау, осы бір идеяның бөлігі да, ұлттық мемлекеттердің бір жаңағы идеясы. Бірақ екінші жағынан мен өзімнің зерттеуіммен қарап айтып жатырмын. Менің зерттеу жүргізген кезімде жерімде жергілікті өзбектер тұратын. Сол жерде ата-бабасы бар, туып өскен, жаңағы қаншама ешқайдан көшіп келмеген, қаншама жылдан бері тұрады. Және сол жерге Өзбекстаннан қазақтар көшіп келді біраз. Олар ол жерге отаным деп келді. Себебі Қазақстан қазақтардың отаны деген оймен көшіп келді. Ал ана жерде бұл жер біздің отанымыз деп тұрған өзбектер тұрады, жергілікті өзбектер. Және жергілікті қазақтар да тұрады ол жерде. Сол жерде осы сұрақ туындап қалды да, сонда отан деп сен қай жерді айтасың, өзің туып өсіп тұрып жүрген жеріңді айтасың ба, әлде сен басқа елде тұрып өссең де, бірақ та жаңа этникалық тұрғыдан осы жерді жерім деп айтасың ба деген бір қызық не болып қалды, дискуссия болды. Адамдардың
ойлары әртүрлі ол туралы. Бірақ ғалымдардың енді түсіндіруінше бұл осы мынау қазіргі кездегі елдердің дамуы этник национализм деп айтады, этник nation state, яғни мемлекетті бір этникалық топтың бір мемлекет бір этникалық топтың жері ретінде түсіндірудің арқасында этникалық топтар қайда тұрса да сол елді өзінің отаны деп сезінеді. Қызық, жаңағы сіз Түркиядағы айтқан кісілердің кейсі, ол да соны көрсетіп тұр да, ешқашан болмаған жерді өзінің отаны ретінде сезіну. Бұған байланысты да, мысалы, көптеген зерттеулердің ең соңында рекомендациясында немесе түйіндісінде айтатын бір жері, яғни Қазақстанда ол енді мемлекеттік даму жағында әртүрлі мысалы стратегиясы бар. Оның ішінде мысалы біреуі сол этникалық қазақтарды елге көшу сол болып келеді. Оның себебі ол демографиялық үлес қосады деген сияқты сондай нәрселді. Және тоже ethnic nation state қалыптасуына көмектеседі деген сияқты сондай оймен бастаған. Бірақта бұл басқа стратегиясымен қарама қайшы келетін кездер бар. Мысалы, экономикалық даму жағынан мүмкін қарама қайшы келетін кездер бар. Және әлі бұл мәселелер толықтай шешілген жоқ деп көп зерттеулерде солай айтып жатыр. Зерттеулер мына нәрсені көп айтады. Бізде дилемма бар: Қазақстан қазақтардың мемлекеті ма, әлде ол қазақстандықтардың мемлекеті ма? Себебі оралмандар, ол сөзді қолданбай қойын, себебі жаңа қандастарды шақыру кезіндегі идея Қазақстан сіздердің отандарыңыз, келіңіздер деді. Екінші жағынан Қазақстан көпұлтты мемлекет, бұл жерде қаншама басқа этникалық топтар тұрады, және осы этникалық топтар осы жерде қаншама ғасырлар бойы өмір сүріп келе жатыр, олардың да отаны. Осындай қайшылық идея болды да, бұл осы қайшылық жалпы идея мемлекет құрудың жергілікті деңгейде де халықтың арасында көрініс тауып отырды. Жаңағы менің зерттеу жасаған жерімдегі жаңа көшіп келген этникалық қазақтар мен сол жерде тұрып жатқан этникалық азшылық өкілінің дискуссиясы осыдан пайда болды да. Әлі де дилемма бар. Бұл жерде бір көркемдік фильм, Оралман деген көркемдік фильмде де осы көріністі айтып кетеді. Яғни қандастарға берген былайша айтқанда жеңілдік немесе оларға привилегия бергені қаншалықты дұрыс, кейбір адамдардың ішінде ол мүмкін дұрыс болып қалмайтын шығар деген. Бұл енді бізді жаңағы қоғам ретінде инклюзивті болуымыз керек деген мәселеге алып келетін сияқты. Бізде жан-жақтан көшіп келген тек қана этникалық қазақтар емес, жалпы Қазақстанға келіп осы жақта өмір сүремін, осы жердің тілін үйренемін де, жаңағыдай жұмыс жасаймын, елді дамытамын деп келген адамдарға ашықтық, және жалпы қазақстандықтардың түрлілігіне, әртүрлілігіне ашықтық идеясы даму керек шығар бізде. Елде қазақтар да әртүрлі болады, Қазақстанда тұратын халық та әртүрлі болады, және біреуіміз білмеймін қазақ тілін басқаша сөйлеуіміз, жаңағыдай мен оңтүстікте тұрып оңтүстіктің акцентімен дейді диалектісімен сөйлеуім, немесе солтүстіктің диалектісімен сөйлеуім мені бір басқа адам етпейді, мен де осы елдің азаматымын деген идеяны күшейту керек шығар. Осы идеяны күшейту керек, себебі инклюжнның ішіндегі бір тақырып, яғни адамдар өзінің identity немесе кімдігін жасырады немесе төмендетіп көрсетуге тырысады. Оның бірнеше түрі бар. Мысалы, түр жағынан мүмкін киімі қалай киіну деген нәрсе бар да. Мүмкін өзінің қандас ретінде көрсетпеу үшін жергілікті адамдар сияқты болып киінгісі келетін адамдарды болған шығар. Ол енді өзінің жүрегі шынымен қалай ма, әлде тек қана осы адамдар мәжбүр болып тұр, адамдардың қалауымен солай істеп тұр ма? Немесе бір топта отырып өзінің қандас екенін, шетелден көшіп келгенін айтпау. Ол да мысалы психологиялық жағынан шамалы енді бұл адамға қиындықтар болғандықтан солай істеуге мәжбүр болды. Әсіресе жастардың арасында көп болатын сияқты. Жастардың арасында өте көп болады. Яғни бұл өзінің кімдігінің кейбір бөліктерін жасыру, ол әрбір адамда болатын өте қалыпты жағдай, бірақ та
бұның кейбір былайша айтқанда көріністері қандастардың, әсіресе қандас жастарының бойынан байқалып жатыр. Бұл енді адамдар оны мәселе ретінде қарастырмайтын шығар, бірақ та ұзақ мерзімді қарастырсақ, бұл психологиялық жағынан болсын, немесе адамдарға былайша айтқанда қиындық алып келіп жатыр. Сол қоғамның инклюзивті болса, мүмкін адамдар тіптен ашық болады, жасырмайды, мен басқа жақтан көшіп келдім, ода тұрған еш нәрсе жоқ деген сияқты. Оқушылардың арасында көп болады. Мен өзім осы жерде айтуым керек шығар. Мен өзім 9-шы сыныпты бітіргеннен кейін Өзбекстаннан көшіп келгем. Сол кезінде де, мектеп кезінде әсіресе ауыр тиетін. Жаңаға сен сол жақтан көшіп келдің, сен бізде осындай әншілер бар, осындай Қазақстанда адамдар бар, танисың ба деген кезінде ауыр тиетін оқушы бала ретінде. Себебі сен білесің оның барлығын, Қазақстанда не болып жатыр, бақылап жүресің да, бірақ мына жаққа келген кезінде сен бір сырттан келген, үйлеріңде өзбекше сөйлейсіңдер ма деген сияқты. Ондай сұрақтар қойылады. Кейбір адамдар онда өте ауыр алып қалуы мүмкін, мінезге байланысты нәрсе. Бірақ та жалпы қоғамда қазір дискуссия жоқ. Осындай сұрақтар қойғанның әсерінен қандас жастарына қалай әсер етіп жатыр? Олардың mental status дейміз, менталдық жағынан. Себебі енді осыған дейін де өте көп өкінішті жағдайлар болды. Оның себебі бейімделу жаман болған ба, әлде сондай өте жастардың арасында кейбір өкінішті жағдайлар болып жатты. Бірақ та медиа жағынан да ешкімде бұның себебі ол көшіп келгендіктен, осындай қиындық болғандықтан, осындай жерге дейін барды деген сияқты әңгімелер болған жоқ. Тек қана жалпылама көрсете салған кездер болды да, ал ешкім оған көңіл аударып жатқан жоқ сияқты. Және бұл жерде жастардың мысалы кішкентай кезінде көшіп келу, ол қаншалықты дайын іштейді. Осы нәрсе мысалы келгеннен оның былайша айтқанда жан дүниесіне қаншалықты әсер етті, ол барлығы одан кейінгі өміріне әсер етеді ғой. Бірақ та мектеп жағынан болсын, немесе мемлекеттік жағынан болсын, бұл мәселелерге көбірек көңіл аудару керек сияқты әлі де. Жалпы Қазақстанға көшіп келуден алдын көшіп келгісі келетін этникалық қазақ білуі керек 5 нәрсе айта аласыз ба? 5 нәрсе? Қиын шығар, аз шығар. Ол көшіп келген жеріне де байланысты, ол әрбір адамға әртүрлі. Бірақ та енді айтатын 5 нәрсе, ол қиындау болып тұр. Біріншіден енді жалпы білу керек нәрсе. Өзіне сену керек деген ойдамын. Басқаша болса да өзін дұрыстап қабылдау керек әрбір адам, қай жасында болсын. Екіншісі талпыну керек, әлде үйрену керек деген ойдамын. Жаңа ортада бұрынғы ортаның өмір салтымен жүре алмайсың. Сол себептен әрдайымда тағы да жаңа үйрену болу керек ол жерде. Үшінші болса, ашық болу керек шығар адамдар. Жаңа мәдениетке, былайша айтқанда, ойыңнан бастау керек та бұл нәрсе. Жаңа нәрселерді қабылдай алуың керек шығар деп ойлаймын. Сіз мүмкін тағы екеу болса, сіз өзіңізде енді көшіп келген. Меніңше келерден алдын еш нәрсе күтпеу керек сияқтысың. Жаңағыдай бұл жерде этникалық қазақтардың көшіп келу себептерінің бірі, ең біріншісі, Қазақстан бізді шақырып жатыр. Еліміз бізді шақырып, президентіміз шақырып жатыр, сол үшін біз келуіміз керекпіз деген. Келеміз және бізді келген кезінде құшақ жайып қарсы алады екен деген ой бар ғой. Сол бір ожидание дейді, күтіп қаласың. Еш нәрсені егер ол болмай қалса, қиын болады. Одан кейін ең үлкен жаңағы көңілің қалу содан болады. Себебі сен ойлайсың, осы елде барлығы мені күтіп отыр екен. Адамдардың бәрі мені күтіп отыр екен деп, бірақ келген кезінде де бұл жерде сен тіршілігіңді жасайсың. Енді мүмкін саған жеңілірек болады, себебі сен жаңағы көпшілік бәрібір де қазақ тілінде сөйлейді, және осы тілде сен жұмысыңды жалғастыра аламын деген. Және екіншісі
Менің ойымша бұл да бір миграцияның бөлігі деп қабылдау керек та. Репатриацияда ол миграцияның, бұл да бір басқа елге көшу сияқты. Мысалы мен Германияға көшерден алдын білдім, ол жақта мен бейімделуім керек, менде қиындықтар болады, және сол елде қандай бір заңдылықтар бар, мен соған бейімделе келе ол жерге сіңіп кете аламын деген. Білмеймін, дайын болып келу керек деп ойлаймын осы екі нәрсеге. Дайындық жасау керек, ол міндетті түрде болу керек сияқты. Қаншама қазақтың жері дегенмен де ол шетел, соған дайын болу керек. Оған толықтай келісемін. Иә, және жаңағы маған сіздердің платформаларыңыз ұнайды. Мен осы жақта көшіп келген, қазір Қазақстанда тұрып жатқан адамдарға осы сіздердікі сияқты платформалардың көмегі тиеді деп ойлаймын. Ақпарат іздеуде болсын. Немесе өзінің әңгімесімен бөлісуде болсын да, иә. Адамдар тыңдағысы келеді бір-бірінің әңгімесін. Сол себептен әрдайым да ашық болып өзінің әңгімесін бөліскісі келсе, сіздерге жазса болады. Иә. Іңкәр, сізге рахмет. Бүгін келіп өзіңіздің жаңағы жобаңызбен, жалпы өзіңіздің осы жерге көшіп келгеннен кейінгі өзгерістер туралы ойларыңызбен бөліскеніңіз үшін. Егер тағы да қосарыңыз, айтарыңыз болса. Жақсы, рахмет. Шақырғандарыңызға, осы тақырыпты қозғап жатқандарыңызға. Мен мысалы былтыр біз қазан айында жобамызды бастадық. Бұл енді бір топ ерікті болып бастадық із жобасын. Ең бастапқы мақсатымыз негізінен қандас жастарына былайша айтқанда қолдау көрсету болды. Өздерінің психологиялық жағынан болсын, немесе даже ақпарат іздеу кезінде мүмкін біздің жариялаған посттарымыздан, көрсеткен адамдарымыздан, жүргізген видео сұхбаттарымыздан бір үлгі алатындай, немесе бірдеңке үйренсе, ол біз үшін үлкен бір енді жетістік деп ойладық. Бірақ та жобаны жүргізе келе бізге енді тек қана қандас емес, жергілікті қазақтарда жазылды, басқа ұлттарда жазылды. Ол кезде көп еститін бір сөзім, осындай қандастарда осындай проблема бар екенін білген жоқпын деген сияқты. Онда бұл жерде енді support емес, біздің миссиямыз көбінесе көрсету мәселені көтеру болды да. Көтеру осындай мақсатта сондай жасалып кетті. Сонда бұл жерде енді адамдар ойлайды, қандастар жайлы уже барлық адам біледі ғой деген сияқты. Бұл жақта бұл жерде әлі де көп әңгіме айтылмай жатыр, көрсетілмей жатыр. Мүмкін жергілікті қазақ болсын, қандастар болсын, осы диалогқа қосылу керек шығар деген ойдамын. Бұл бір біздің жобамызбен шешілмейді, мүмкін әлі де басқа да жобалар болады. Бірақ та бұл жерде адамдар бір-бірімен диалог құру арқылы, сол арқылы көп мәселені шеше алады. Сол себептен енді қандастардың мәселесін бұл жерде стигма деп айтамыз, барлық адам қандастарды жек көретін сияқты да, немесе олар жайлы стереотиптерді түсінетін сияқты. Бірақ та ондай да кейс болмауы мүмкін. Әлі де көп адамдар қандастар жайлы білмейді, қандас деген кім екенін де білмейді, иә. Сол себептен әлі де көрсету керек, айту керек, осы тақырыпты көтеру керек деген ойдамын. Және осы подкаст арқылы, біздің жоба арқылы, немесе одан да бөлек көптеген инициативпен мақсатымызға жетеміз деген ойдамын. Рахмет, Іңкәр. Қазақстан жаңағы айтқанымыздай жас ұлт, Қазақстан жалпы жас мемлекет, біздегі әлі ұлттық кімдікті іздеу жалғасып жатыр, және осы іздеп отыра, ұлттық кімдігімізді іздеп отырған кезде біз әртүрлілігімізді ұмытпайық дегім келеді. Рахмет сізге бүгін келіп ойларыңызды бөліскеніңіз үшін. Біздің Күлтөбе подкастының келесі санында кездескенше.